Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін мен сіздерге телефоннан өз каналымыздағы видеомыздың превьюін, яғни обложкасын қалай телефоннан өзгертуге болады, соны көрсететін боламын. Ютубқа кіреміз. Міне, кірдік. Енді жоғары жақта өзіміздің аватарка, яғни өзіміздің каналымызға кіреміз. Осы жерден «Мой каналды» таңдаймыз. Егер сіздер мына жерден өзгертетін болсаңыздар, міне, мына жерден өзгерте алмайсыздар. Мына үш нүктені басып өзгертемін деген болсаңыздар, өзгерте алмайсыздар олай. «Управление видео» дегенді басамыз. Превью, обложкасын ауыстыру, фонотекадан музыка жүктеу, осы нәрселерді мен сіздерге алдыңғы видеоларымда айтып көрсеткен болатын. Осы видеодан кейін сілтемелер қалдырып кетем, солардан қарап көрсеңіздер болады. Енді мына жерден, міне, оң жақта, жоғары жақта үш нүктені басамыз. Осы жерден, міне, «Изменить» дегенді басамыз. Міне, мына жерде ашылды. Енді осы жерден сол жақта, жоғары жағында, мына жерде кішкене ғана плюс деген сурет бар, соны басамыз. Міне, бұл жерде мына мен мына суретімді өзгертуім керек, яғни бұл жерде мына суретті мен жазуы бар сурет қылып ауыстырғым келіп тұр қазір. Қазір мен мына жерден таңдаймын өзіме. Міне, «Изменить» деген басамыз. Осы жерден сіздерге міне шығады, қай суретті ауыстырғыңыз келеді, сол суреттер шығады. Осы жерден сіздер таңдап алсаңыздар болады. Мына жерден мен осы хачапури, мына суретті таңдайтын боламын қазір. Міне, жүктелді. Міне, мен мына суретті таңдадым. Енді мен «Окейді» басамын. Міне, менің алдында жүктеп қойған видеомның обложкасын осылай өзгерттім, яғни превьюін. Енді «Сохранить» деп, «Сохранитьті» басамыз. Міне, сақталды. Енді біз қарап көрейік. Міне, менің видеом қазір, міне, өзгерді. Мына видеомның обложкасы «Хачапури» деп жазумен өзгерді. Осылай сіздер өзгертіп алсаңыздар болады телефон арқылы. Егер сіздерге осы видео ұнап жатса, лайктарыңызды басып, комментарий қалдырып, каналыма тіркеліп кетсеңіздер болады. Сау болыңыздар, сіздерге сәттілік!